Әрине тәуелсіздігіміздің 30 жыл толуына байланысты
осынау ұлы мереке баршамызға құтты болсын. Барша халық таныған біздің үміт тілекті шырқалғанда әнұран шаттық кернер жүректі Қазақстан Республикасының мемлекеттік гимні орындалсын.
Бабаларымыздың қанымен, білегінің күшімен, найзасының ұшымен келген киелі де қасиетті тәуелсіздіктің қандай қиындықпен келгені баршамызға мәлім. Ұлық мерекеміздің аясында тәуелсіздік жайлы көріністі көлеңке театр арқылы тамашалайық. Құрған құстарымыз,
말씀. 아멘.
Yeah.
отан үшін болуға да құрбанды арланның тобын балаларын таппаң деп тұр. Кадымга
Отаға арнаған құрбандар шауы. Power, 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 power
маған ертеңіңіз аяқталды. Назар қойып тыңдамаңыз. Рахмет. Большую благодарность за сегодняшнее мероприятие. Действительно, наверное, по всей республике идут такие мероприятия, но сегодняшние, вот, наше, для меня это первое знакомство, нам удалось показать в одном мероприятии все аспекты воспитания детей, и патриотическое, и творческое, и индивидуально каждого ребенка. Поэтому большая вам благодарность. Я думаю, что дети, воспитанные на таких традиции, на таких мероприятиях, вырастут достойными гражданами нашего независимого Казахстана. Қайырлы күн, құрметті әріптестер. 37-ші балабақша ұжымы, өнер адамдар келіп отырған, сіздерге де үлкен алғысымыз. Осындай ертеңгілікке рух беретіндеріңіз сөзсіз. Ал Эльмира Нұрланқызы өзіңіз мені басшылықпен жасап отырған бүгінгі 37-ші арман балабақшасының шаңырағында керемет бір ертеңгілік өтіп жатыр. Бұған бір көзіміз жеткені, білімнің де тәрбиенің де бастауы балабақшадан басталатынына тағы бір көзіміз жетіп отыр. Мына кішкентай бүлдіршіндерді қанша күн осындай керемет өнерлерін көрсету, оларды осындай билерін, әндерін жаттатқызу, әрине ол тәрбиешілердің осы балабақша ұжымының еңбегі. Әрбір жасаған элементтері, таңдаған әндеріңіз барлығы да керемет. Сіздерге шығармашылық табыс тілейміз. Осындай өлеңдеріңіз, кішкентай бүлдіршіндеріңіз бар кезінде біздің Қазақстанның болашағы жарқын екеніне бүгін біз қуанып, мақтанып отырмыз. Қазақстанымыздың 30 жылдығы құтты болсын. Алла жаса 300 одан да ғасырлар бойы осы тәуелсіздік мерекесін тойлай берсін. Тұғырымыз биік болсын. Осы өрендерімізді тәрбие беріп отырған, осындай біліммен, тәрбиемен сусындатып отырған сіздерге алғысымыз шексіз басым деймін. Балабақшада тәрбиеші болып жұмыс атқару, жұмыс жасау әрине оңай емес. Бұның барлығы маңдай тердің арқасы. Сіздерге рахмет. Еңбектеріңіз табысты болсын. Ақбота бақытқызы бүгін міне барлық жұмысын қойып келіп отыр. Осындай бүлдіршіндердің жүрегі патриот қатылған, тілі орысша десеңіздер, нағыз қазақтың патриот қызы. Осындай бүлдіршіндердің ата аналары, бүлдіршіндеріміз аман болсын. Тек қана тәуелсіздігіміздің осындай мейрамын тойлап жүре берейік. Сіздерге мың алғыс. Құрметті қонақтар, құрметті жаңалықтар орталығы, танысқан уақытын ұштыңыз, өзіңіз келіп қалдыңыз, рахмет үлкен сізге, алғысымыз шексіз, біріншіден. Ал енді Қазақстан тәуелсіздігіне 30 жыл мерейтойымыз құтты болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, әрқашан шаңырағымыз болып, тек жарқын болашақ бола берсін әрқашан. Біздің енді бүгін кішкентай жаңағы ертеңімізге жаңағы өнері адамдары қатысып отыр, сол адамдарға сөз беруге рұқсат етіңіздер. Өзіміз қобалжу болып қой, кешіріңіз. Дайын емес едік негізі. Сара Құтамыз қызы өндірін қамыз. Кеңіздер. Құрметті, бүгінгі кішкентай біздің бүлдіршіндеріміз, қонақтар, осы жердің, осы балабақшаның ұжымы, басшылығы. Еліміздің тәуелсіздік мерекесінің 30 жылдығы құтты болсын. Шын мәнінде бұл тәуелсіздігіміз мәңгілік болсын. Болашақ, осындай балабақтарымыздың болашағы жарқын болсын. Шын мәнінде үлкен сезімде отырмыз, үлкен әсер алдық, себебі бала деген ол мөлдір, пәк,
таза, осындай аппақ жүректермен бізге патриоттық сезімімізді одан сайын ұлғайтуға үлкен әсерлерін бере алды. Үлкен алғыс білдіреміз. Баламен жұмыс жасау әрине оңай емес. Барлық тәрбиешілерге мен де балық басым деп алғыс білдіремін. Отан отбасынан басталады дейді. Шын мәнінде балабақша біздің балаларымыздың екінші отбасы. Бір аптаның 5 күні бойы тәрбиешілермен осы балабақшада өткізеді. Сондықтан да сіздердің беріп жатқан әдемі тәрбиелеріңіздің арқасында біздің еліміздің туының көк байрағымыз көк биікте желбірейтініне үлкен еңбек етеді деген ойдамын. Тәуелсіздігіміз құтты болсын, тұғырымыз биікте болсын, байрағымыз биікте желбірей берсін. Құтты болсын. Ең бірінші намысыздар құрметті мына жердегі тәрбиешілер, ата аналар отыр ғой мына жерде. Эльмира Нұрманқызы басқарған мына керемет балабақшаны бүгін бірінші рет көруіміз, сондай басшысы қандай болса ішіндегі атқарылатын жұмыс жалпы мына мекемеде өзі солай қарай ыңғайлап тұрады ғой. Өте үлкенмен демалдық шын керек. Сондай жетеңкілікке бәрі жәудір бақтиярқызы біздің балабақшаның меңгерушісі деп айтады ғой. Осы кісі үнемі сол жаңағы балабақшаға өзім ара тұра барып тұрамын да демаласың. Қазір карантиннің уақытында осылай келе алмаймыз ғой ата аналар. Ана чатқа жіберген әр видеоға қарап демалып отырамыз. Сосын рахметімді айтамын да тәрбиешілерге. Бір әріп үйреткенге 40 жыл сәлем бер дейді. Сіздердің үлкен еңбектеріңіз осының бәрі. Әр баланы қажды тастамау кісі бұлардың таппағы оның бәрі үлкен еңбек. Оның бәрі мына басшылықтың арқасы. Тәрбиесіздік құтты болсын. Мекеме қанша материалдар келіп жатыр екен. Енді тек қана жаңа бұлардың бәрін тақпақпен керемет қылып айтып жатыр ғой енді. Енді бұларға не айтамыз? Тәуелсіздік маздаған шырақ болсын, әр қазақ жеңісін деп мұрат қылсын. Тәуелсіздік қазаққа қалай келді деген ғана көкейде сұрақ тұрсын. Осындай жан таза сәбилердің күлкісіне тек қана құлақ тынсын. Тәуменді болмай бұлар басқаларға тәуелсіз елде ғана тұрақ қылсын. Тәуелсіздік кезінде бір өзіңіздің балаларға базарлық деген өзіңіздің кітабыңыз шықты, оны бар балалар оқиды. Енді әрбір балабақшаның негізі әнұрандары болады. Осы ән балаларға базарлық ретінде осы арман балабақшасының әнұранын өзіңіз жазып берсеңіз. Жақсы жазып беремін. Одан бұрын жаңағы сіз кетіп қойдыңыз ғой. Арнайы жаңа келген кезде бір үлкен кітапты алып келгем. Ой, тамаша. Қоржынына, енді алғаш келіп тұрмыз ғой, Эльмира Нұрманқызының ұлдарының қоржынына бір кітап болсын, ал кәдімгі қазақтың батырлар жыры артына алған тыңдасаңыз да олар ол балалар жақсы. Құрметті балабақшаның қонақтары, құрметті тәрбиешілер, әдіскерлер, еңбексіздерді, білім жақсарту орталығының басшысы келіп қалды. Сізді көргенімізге қуаныштымыз. Майра Сәрсенқызы, өзіңізді көргенімізге қуаныштымыз. Осылай уақыттарымызды бөліп келіп жатқандарыңызға, мына жерде енді өнер адамдары Сара Тоқтарқызы, ақын, елге танымал қазақтанқызы Мөлдір Мұханқызы келіп отыр. Танымал өзіміздің Тұрсынбек Қабатовтың жан жары, бұл кісіде білім жағынан қатысы бар, өз мектебі бар. Сондықтан барлығымыз бір бірімізге осылай қуанышымызды тамашалауға келіп және үлесімізді қосуға әрдайым дайынбыз. Мынау рахмет, тәрбиешілерге рахмет, әдіскерлерге рахмет, еңбектері сіздердікі және балапандардікі. Мынау Эльмира Нұрманқызы құтты болсын, осындай бүгінгі тәуелсіздік мерекесінің 30 жылдығын тойлап, осылай бізді шақырып бірге қатысып отырғаныңызға рахмет сізге. 30 жылдығымыз құтты болсын, тәуелсіздігіміз ары қарай көркейе берсін, жана берсін, қазақ елі аман болсын, барлығымызға амандық тілеймін.